12 жасқа толған балаларға көрсетуге рұқсат берілген. Ассаламу алейкум. Эфирде сүбелі сөз бағдарламасы. Сіздермен бірге Мұхтар Ниязов. Қазіргі кезде журналистердің кәсіби деңгейінің толық қалыптасуына қандай кедергілер бар? Ел ішінде спорт журналистикасына, оның ішінде комментаторлардың қызметіне деген көңіл толмаушылықты көптеп кездестіреміз. Бұның себеп сыры неде? 21-ші ғасыр ақпарат ғасыры, ал ақпаратта белгілі бір шекара жоқ. Ендеше бұл жердегі қауіпсіздікті қалай сақтаймыз? Біз осы және басқа да сұрақтарды бүгінгі бағдарламамыздың барысында бірге талқылайтын боламыз. Сонымен таныс болыңыздар, студиямыздың бүгінгі қонағы белгілі журналист, спорт комментатор Амангелді Сейітхан мырза. Амангелді аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Қазір барлық жағынан ақпарат құралдары жетілді, дамыды, бірақ бір нәрсе қалмай жатыр, қазақ комментаторларына деген бір сын тоқтамай айтылып келе жатыр. Мынада тіпті әзіл бар. Мына қазақстандық футбол ойыншылары қазақ комментаторларына ілесем деп жайын айт деген бір әзілдің де шеті шығып қалып жатады. Енді негізсіз емес, халық айтса халық айтпайды. Неге халықтың көңілі комментаторларға толмайды? Осыдан бастасақ сұрағымыз. Енді әрине толығы мен жауап бере алмаймын, себебі ол біз бір кезде айналысқан цех, біз бір кезде шұғылданған кәсіп, бір кезде деп отқан себебіміз өзім осы байрақты бәсеке кешенісінен сырт жүргеніме 15 жылдай уақыт болды. Әлгі ретро таспа сияқты жұртты айтып атса, ол сол 2002 жылға дейінгі біздің жүргізген 1-2 олимпиада, 2-3 әлем чемпионаты. Одан бері қаншама дүбірлі жарыстар өтті, бірнеше бүгін мүмкін ауысты, мүмкін қалыптасты. Әлем чемпионатында сіздің айтқан сөздеріңіз қазіргінге дейін пайдаланылады да айтылады да, осындай сөздер қалмайды комментаторлардан. Енді біріншіден мен қаладым. Жан тәніммен, бүкіл болмысыммен осы кәсіпті, комментаторлық. Себебі ол кезде комментаторлық мектеп қалыптасқан, бірақ ССР Кеңес одағының телевидениесі болды, орыс тілді болды көбіне, кей қазақ тілде Рабат ағам жүргізді бастап, Қынабай ағалар. Бірақ ол кезде олимпиада ойындары болған жоқ. Оның үстіне әлем чемпионатынан трансляция тарату мүмкін болмады. Мүмкін олар бастағанда мен де бастамадым. Тәуелсіз елдің спорты мүлде басқа әңгіме ғой. Мүлде басқа, иә. Содан 98-ші жылы үлкен жиын өтті. Үлкен жиын өтті. Сонда бұл жоба еді ғой, ірі телевидениедегі әлем біріншілігін қазақ еліндегі жеріндегі телевидениенің бірінен тарату тікелей эфирде. Бұл үлкен жобаны енді ұсынды. Ол кезде хабарда Дариға Нұрсұлтанқызы бастық. Сол кісінің бір өткізіп отқан жиынына мені шақырды. Босағада тұрмын, ана жақта үлкен дау болған сияқты маған дейін. Себебі енді түрәлпеттері, тағысын тағылар аура маған соны меңзегендей болды. Үлкен бір енді әңгіме жүрген сияқты. Содан сәл қатуланып отырған Дариға Нұрсұлтанқызы маған назар салды. Амангелді деді, бар айтқан. Шыңды айтшы деді. Біз мынау әлем біріншілігін қазақ тілінде жүргізе аламыз ба деді. Осыған бір ғана жауап берші деді. Мен иә дедім. Сөйтсем ана жердегілер ду ете қалды. Үлкен-үлкен ақындар бар, әр саланың мамандары бар. Қазақ тілі футболды футболды жеткізе алмайтын тіл ғой деп. Мен айтамын, неге деймін де? Неге қазақ тілі футбол деп? Енді сен терминдер не айтасың? Термин не ол? Термин емес, түсінік деген бар. Мен қалай футбол түсінемін, соны жұртқа жеткізем болды. Бүкіл мәселе осы жерде ғана. Қазақ тілі бәрін жетеді, бәріне де кестелеуге де өрнектеуге де өзінде жырдың эпостың тілі ол қалай футбол жеткізе алмайды деп. Содан дауласып бара жатқаннан кейін Дариға Нұрсұлтанқызы бір ауыз сөзбен шешім мынау деді. Не қазақ тілінде біз репортаж көрсетіп футбол таратамыз, не болмаса бұл жобадан бас тартамыз деді. Сөйтіп бір ауыз сөзбен бізді осы жолға итермеледі, не болмаса жұмсады, не болмаса осылай тапсырды. Енді жаңағы келе жатырмыз ғой ақырындап. Әрине бізде де қателіктер болған шығар, бірақ біз осы футболдың өзім дұрыс түсіндік. Футболдың қандай спорт екенін, онда қандай тактикалық, не болмаса техникалық мәселе бар екенін, мынау созақта команда құрылған баяғыда. 13-ші ойыншы деген кітап жазылды.
сол 13-ші ойыншы деген кітаптың кейіпкері әбекең сол созақта қызметте болды. Ол Айдар деген есім. Сонда біздің жастан оқыған кітабымыз сол болды. Соның ішінде мен ана кейін журналист болғаннан кейін сол созаққа барғанда бәрін көрдім. Тас түйнек деген бапкерді де көрдім, ойнаған ойыншыларды да көрдім. Айдар қоңды болды қалған. Бірақ сол кітаптың әрбір бетімен жатқа білетін едім. Өйткені футболға деген қызығушылық сонда мектеп кезінде басталған болатын. Міне сонда қазақша бірінші әдеби шығарма. Футболдың ішіне түсіп тұрып, кәдімгі қоясын ақтарып тұрып, тактика, техникалық тағысын тағылады. Демек, бұл термин бәр тілге бағынат, әр тілде жеткізілді. Ендігі жаңағы неге сын дегенде, менің өз түсінігім, жеке менің түсінігім Мұхтар жан, біреуге жала жау күстен емес, менің түсінігімде қазіргі кезде сол кәсіби деңгей ақсып жатыр. Мысал үшін, біз басқа мамандық иелерін алайық. Олардың бәрі кәсіби шеберлер ғой. Егер бағыт-бағдар беруші дұрыс жөнсілдемесе, самолетін соғылып құлайды. Не болмаса анау хирургын бүкіл мәселені біліп барып, анау диагнозын танып барып, содан кейін операцияны қалай жасауды меңгеріп барып, кіріссесіне аман есен алып шығады. Әрбір мамандық иелері өз үшін, енді биік, орта, төмен деңгей болу керек, бірақ белгілі бір деңгейде істеп шығу керек те. Мынау ақпарат деген өзің айтып қалдың, ақпараттық кеңістік дамыған кезде, информациялар ағыны енді лек-лек болып жатқан кезде, содан бір дерек алу ма, немесе соны пайдаланбау ол енді. Міне, біздің кәсіби деңгейіміз комментаторлардың. Әлі көтерілген жоқ па кәсіби деңгейге, әлде көтеріліп түсіп бара жатыр ма? Жоқ, ол орында тұр. Ізденіс жоқ. Сондықтан да адам енді қазақта мақал бар ғой, не сойса да қасапшы сойсын деген сияқты. Шымшық сойса да. Қасапшы деген кім? Ол кәсіби ғой, иә. Иесі. Ол мықты маман. Міне, әр салада мықты маман болу керек. Енді мысалы үшін вот тағы өзім айналып келейін. Бұл да сөйлей беретті мен үшін. Мен футбол жүргізетін кезде бүкіл бапкерлермен қарым-қатынас орнаттым. Жеке тәжірибеңіз, иә? Иә. Ойыншылармен дос болдым. Асқар Қожаберген, хат жазсам, сол кезде есіміз қазір шықпай мүмкіндік көп қой. WhatsApp деген бәле бар ма, жоқ па? Әлі жауап тастаған жоқ. Ана әлем желілерің ол бүкіл футболшымен сырлас, ойын алдында да тіпті хат жаз, кім шығады, қалай болады, не болады, оны бәрі біледі ғой. Установка дейді анау. Ақыл беретін, кеңес беретін бір сәттер болды футболда. Сол кезде баяғыда соғанда кіріп кететін мен. Өтінішкім болмайды онда. Бірақ сол ебін тауып, сол дос болып айтпаймын. Бірақ мынандай джентльменский дейді әгі жігіттік сөзде тұру керек. Мен айтпаймын дедім, оны айтпаймын. Бірақ ішінен өзім тануым үшін, ана жерде өрістету үшін. Жер кіру үшін ғой. Иә. Бірақ айтпаймын. Мысал үшін спорт туралы кітап жаза алмаймын. Себебі мен білетін құпия көп ол жерде. Байқамай кеш шықпаса, менің әгі жеттік сөзден тайқып кеткенім болады. Мен оны білемін, бірақ өмір тіс жармаймын. Себебі ол құпия. Олар маған сенім артты, мен соған жіберді, мен соның бәрін көрдім, білемін, бірақ айтпаймын. Сіз жүргізген репортаждардың бір айырмашылығы, бұл кәдімгі қазақтың қанық өзінің тұрақты тіркестерімен, теңеулерімен, мақалдарымен өрнектеліп есте қалатын. Бұл енді бір уақытта сіздің айтысқа шыққан қабілетіңіз, сол сәттерде сол уақытта шалт қимылдап, шалт бағалап отырудың да өзінің бір септіктері тиеді ғой мысалы. Әрине, енді айтыс импровизация. Айтыс содан кейін бұл өнер айтыс сайыс қой. Иә. Сөз додасы. Бұл жерде сайыс. Қарсыласыңның қасқабағынан деп отырасың, сөзінен деп отырасың, табанасында жауап беру керек. Ол мың вариант болуы мүмкін, иә? Ол қарсыласың бастаған кезде сенде бір ғана вариант болуы мүмкін, 3-4. Содан қайсы деп соны әр жерде. Сол сияқты анау әлгі футболда да әрине бұл үлкен көмек көрсетті. Артықшылығыңыз, иә, сол мына қазақ журналистикасы жалпы енді алайықшы спорт емес, тек қана қазақ журналистикасының өзінің бір биігін толық бағындыра алмауын бір қазақ журналистикасының еркіндігінің шектеулігінен деп айтады да. Мысалы былай айтайық, журналистің еркіндігі деген бар. Сіз қалай түсінесіз журналистің еркіндігі деген сөзді? Не нәрсеге де кәсіби көзқарастан тұрғыдан қарайсыз, ойланып солай қабылдаймын. Мысал үшін қазір журналист бар ма деген сұрақ мен кейде мазалайды. Мазалайды. Себебі біз журналистика факультетін бітірдік.
о жерде мықты-мықты мамандар бізге сабақ берді. Біз журналистиканың не екенін түсіндік, журналистикада не істеуіміз керек екенін түсіндік. Ол сол кездегі қазақ ғылымындағы, ағартушылық саласындағы қарифелердің бәрінен тәлім алдық. Өз тұсымыздағы біз бақыттымыз, себебі қазір Зәкең де жоқ, Тұрсынбек көкі Кәкішев те жоқ, тағысын тағылардың бәрі өдінек бөкет. Бұл плеяда топ қазақ ғылымының бір шоғырғанда шыңға шыққан кезі ғой. Бұлар уақытта сонда екі нәрсені түсіндірді. Біреу нені түсіндіруіміз керек, нені түсіндіруіміз керек екіншісі. Міне, ал ары қарай енді қожырамаған шығар, бірақ журналистика мамандық ретінде дамымай қалды. Өйткені журналистика шын мәнде қоғамға керек болмай қалды. Журналистикамен ол санасу тиімсіз болды. Аз он айға білеген журналистика төртінші белгі деп тегін айтқан жоқ. Өйткені журналистиканың қаралыспайтын санасы болмайды. Сол сияқты журналистика бүкіл әлемді ұстап тұрған саяси күш болатын болса, соның қаруы пайдаланады журналистика. Ол бізге аса қажет болмайды, бірақ ол керек дүниеде. Оны сылып тастау қоғамнан өте қиын. Жалпы интернет журналистикасы деген ұғым пайда болды қазір. Жоқ. Мынандай нәрсе ғой, ақпарат. Біз журналистика ол ақпараттық журналистика деген бар, соңымен талдамалы журналистика деген бар. Рас, мүмкін интернет тағысын тағылар ақпараттық журналистикаға зәбірлеткен шығар. Ал талдамалы жағы бар ғой. Сараптау. Мысал үшін, сараптау бар, тағысын тағылар бар. Мысал үшін, біз күнделікті әлем желіден не болмаса осы сайттарды не оқимыз? Бүгінгі жаңалықтар, қазір күн жауды, бұршақ жауды, тағысында жалт етпе жаңалықтар ғой. Жалт етпе. Содан кейін әлгі біздің желтизна дейді, сары журналистика деген бірдеңені оқытатын. Соған көбірек келетін. Осындай бір арзан дүниелерге біз көбірек қызығатын болдық. Осыдан 15 жыл бұрын мен айттым. Қоғам журналистикамен бірге де өмір. Не болмаса журналистика қоғамнан сәл-сәл алдыда отыру керек. Ертең қандай заман болатынын Алла біледі. Бірақ біз дайын болуымыз керек. Біз өзіміз мынау буынымызды, біздің енді маңдайымыз жазылған заман осы болып тұр ғой. Біз дұрыс жолда ұстауымыз керек. Ол не? Ол мәдениет пен әдебиет. КСРО пәленбай миллиондарын шашып неге ұстады әдебиет? Неге мәдениет ұстады? Өйткені ар жағында тәртіп жақын тұреді. Ибалық әдемілік, иман жақын тұреді. Иман қай жерде бар? Иман биік қой. Иман қай жерде бар? Иман мынау әдебиетпен, мәдениетпен баратын жол бар иманға. Сол жолда олар дұрыс ұстады. Рас, құлшылық тағыларын жапқан шығар, бірақ мінекеуін олар әлсіреткен жоқ. Гуманизмді қосты. Гуманизм тағысын тағылар. Сонда адам қылмысқа ойланып баратын, бала бармайтын. Себебі олардың санасында мынандай идеалдар тұрды. Мысал үшін Бұхар Жырау тұрды, Абылай хан тұрды, не болмаса Жамбыл Жабаев тұрды, не болмаса Ғани Мұратбаев тұрды, Әліби Жангелдин тұрды. Мен ана сол кезден айтып отырмын да, қазір идеалдар басқа. Міне Абай тұрды, Мұхтар тұрды, Мүсіреп тұрды, Мағауин тұрды бергі бүгінде. Дамыған елдерде ардагер журналистердің уақыт өткен сайын бағасы арта береді екен, және телевизия болсын, бұқаралық ақпарат салаларында олар сондай басымдыққа ие екен. Бізде қазір бір жазылмаған заңдар бар ғой, бүкіл жерде жастар және тез танылған, оңай жолмен танылған жастар болу керек та. Олардың әлбетте бойында бір заманауи білім болуы мүмкін, үлкен кісілердің бай тәжірибесімен бөліспегеннен кейін бір жағы таразының ақсап жатады. Осыған көзқарасыңыз? Жоқ, дұрыс қой. Мысалы үшін бізде тәжірибе толысады деген қазақта сөз бар ғой. Тәжірибе қай кезде толысады? Адам 40-тан асқанда, 50-де адам жан-жағын шын мәнінде дұрыс бағдарлап қарай бастайды. 60-та ол тал түс дейміз, ағалық жас дейміз. 60 жас ағалықтың басы ғана дейміз. Ал біз 60-ты итеруге дайын тұрамыз. Канадада болдық, Галина Полевая екеміз. Сонда анау олимпиада болып отыр ғой. Тікелей эфирде бәрінде сонда шал кемпір. Сонда Галия айтады, біздің заманда осы шал кемпір біз отырғанымыз жоқ па деп. Бізде әдемілік, эстетикалық бір көріністі көргісі келеді. Әдемі қыз, әдемі жігіт, мына корей сериалы деген сол әсер етті ғой деймін. Йып Йылтыр деген баяғыда ана Бауыржанның
тамашада айтатын сөз бар еді. Сенің бетің, сенің бетің елтірей сенбеймін деп. Сол еп елтірді біз қазір эфирге алып келдік. Жоқ, біреуді күстанады емес. Енді тағы да журналистиканың содағы Нұртілеу Иманғалиұлы. Енді менше бабына келді. Сергежан Болат көрсетті ғой эфир. Бұл кісілер біз беріп қойдық отырмыз ғой. Бұлар идея көп қазір. Және Әдір ағасына анау әлемжеңнің де бәрінде ол болған, ол жаңағы жаңалық өрт болып отыр, түсірдің, жібердің. Ол емес қой журналистика деген. Ол ақпараттың беру тәсілі ғана, ол мыңнан бір бөлігі ғана. Журналистиканың негізгі ұстанымы мемлекеттің дамуына әсер ету, қоғамды белгілі бір дәрежеде ұстап тұру. Оны қалай аунатасың ба, аунатасың? Төңкересің бе, төңкересің? Дұрыстайсың ба, дұрыстайсың? Бұл кәдімгі қоғамдағы әлгі қозғаушы күш журналистика. Бұрын басқыншы елдер аға, шабуыл жасағанда халықтың өзіне, физикалық денесіне, шекаралық аймағына шабуыл жасайтын. Қазір шабуылдың түрі өзгеріп кетті. Міндетті түрде сенің миыңызға, санаңызға, жүрегіңізге, яғни 21-ші ғасыр бұл ақпараттың емес, автоматтың емес, ақпараттың ғасыры деген, немесе автоматпен емес, ақпаратпен жасалады шабуыл деген әңгіме айтылып жүр. Жаңа өзіңіз айтып отырған кәсіби журналистер солардың бір-бір қалқаны, бір-бір сардарлары негізі. Осы ақпараттық қауіпсіздік туралы бір-екі ауыз айтсаңыз аға. Мына баяғыда біздің кезімізде сіздеріміз айтатын. Пентагонның қорқудың қажеті жоқ деп. Ол кезде 40-ға бақ кезі КСРО мен ақыштың. Пентагон енді сол бүкіл қару-жарағы басқасы қой. Пентагонның қауіптенің қажеті жоқ дейді. Бұл Американың қауіптісі Голливуды ғой дейді. Пентагонның Голливуды қауіпті дейді? Иә. Көрдіңіз бе? Сол ол ақпарат қауіпсіздігі ол. Мықты мемлекет оның бойына дартпайды. Сырттан келген иммунитет болып тұр. Иә, иммунитет. Сырттан келген андай бәлежалалы бір саясатты бойына дартпайды. Себебі жаңағы ұлттық құндылық, ұлттық иммунитет дамып кеткен. Ол дартпайды. Ал енді журналистикасы әлсіреген ел дартып алуы мүмкін. Аңғалсаң қалай? Иә. Сондықтан біз әрине экономикамыз жақсы, қалай керемет дамып келе жатырмыз. Қазақстан қарыштап дамып келе жатқан және болашақта мүмкіндігі мол елдердің бірі, оған ешқандай талас жоқ. Қазақ түбінде жарқырайтыны, қазақтың түбінде озатыны ол анық. Бір Алла қолдап келе жатқан мемлекет. Алла қолдамаса бізде осындай байлық бола ма? Бізде осындай береке бірлік бола ма? Бізде түсіндік бола ма? Бізде мәдениет бола ма? Осының бір Алланың бізге берген нығметтер. Ол талассыз. Екіншіден бізде иман бар. Бізде имандылықтың мектебі баяғыда қалыптасқан. Тіпті сондай қиын қыстау кездерде де жай намазын ақтырған халықты көрмедік. Олар оқыды. Ол қабыл болады ғой. Сондықтан да мен кәміл сенемін. Және Алла тағала сол биіктен бізге орын береді деген үмітім зор. Ал оны нығайта түсу, не болмаса кемелдендіре түсу оланды. Журналистикаға байланысты ғой. Сондықтан журналистикамызды әлсіретпеуіміз керек, қайта нығайтуымыз керек. Біз журналистика арқылы қоғамды тезірек дамытуға және осы рухты шыңдауға тезірек жетуге тырысуымыз керек. Айтқаныңыз келсін аға. Бізге арнайы уақыт бөліп келіп, осы өзіңіздің жақсы ойларыңызбен бөліскеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Алла разы болсын. Алдағы уақытта сізге үлкен шығармашылық табыстар, зор денсаулық тілейміз. Біздің бүгінгі бағдарламамыз осы жерден тәмам. Ел мен жұрт аман, ойымыз орамды, сөзіміз сүбелі болсын.